Елімізде құны арзан тұрғын үйлер бой көтермек. Бүгін Бәйтерек холдингі баспананы 2-3 пайыздық мөлшерлемемен беретін жаңа жобаны мәжіліс депутаттарына таныстырды. Бұған дейін қол жетінді баспана бағдарламасына жасы 29-ға толмаған жас отбасылар қатыса алатын, енді 35-ке толған азаматтар да тұрғын үй алуға үмітті болады. Жаңа мемлекеттік бағдарлама аясында Астана мен Алматы қаласында үйдің шаршы метрі жаңа бағаға сәйкес 185 мың теңгені құрайды. Егер пәтер дайын, болмаса құрылысы аяқталуға жақын үйлерден сатып алынса, онда шамамен 200 мың теңге көлемінде болады. Ал өзге өңірлерде шаршы метрі 150 мың теңге көлемінде болмақ. Бәйтерек компаниясы дайын немесе құрылысы бітуге жақын үйлерді 165 мың теңге көлемінде береді. Бағдарлама жастарға бағытталған. 35 жасқа дейінгі отбасына мүмкіндік беріп отырмыз. Яғни пәтер кілттері 2014 жылдың 11 қарашасына дейін жергілікті атқарушы органдарға құжат тапсырған жастарға үлестіріледі. Қолжетімді баспана Бәйтерек холдингі және өзге де ипотекалық компаниялар арқылы жүзеге асады. Олар өз тарапынан бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан белгілі мөлшерде несие алады. На 2015 год. 2015 жылы 92 миллиард, 2016 жылы 52 миллиард тенге бөлінеді. Осылайша ұлттық қордан 145 миллиард тенге беріледі. Біз осы бағдарлама бойынша 2020 жылға дейін қаржыландыру сомасын 250 миллиард тенгеге жеткіземіз. Осындай шаралардың арқасында 2020 жылға дейін жалпы аумағы 1,4 миллион шаршы метрді құрайтын 29 мың пәтер пайдалануға беріледі. Бәйтерек холдингі таныстырған ұсыныс халық қалаулыларының көңілін көншітпеді. Законопроекты, которые приходят к нам, их авторами является правительство. И каждый раз нам правительство доказывает, что это самый лучший механизм. На сегодня нас не устраивает механизм исполнения данной части программы. Когда, вот как сказала Гульжан Жетпейсовна, и многие коллеги говорили, что вы деньги выделяете, вы сами определяете застройщика, потом вы сами контролируете, потом вы сами, получается, принимаете работу. То есть все-таки какие-то механизмы здесь иные должны быть. Жаңа бағдарлама 2015 жылдың наурыз және сәуір айларында іске қосылады. Фариза Шамши, Бауыржан Кажыканов, Алматы телеарнасы, Астанадан.